Нұрлан Жұмабаев ауданында бірінші жартық жылдық ішінде 40 өрт тіркелді. Былтырғы жылға қарағанда 30%-ға көп. Өрттердің материалдық залал 3 миллион 900 мың құрады. Былтырғы жылға материалдық залал 2 миллион 300 мың теңге болды. Қазіргі сәтте өрт шығу жағдайлары азайды. Орта есеппен алғанда аптасында 2 өрт тіркеледі. Өрттердің негізгі себептері ол қасақаны жағу 2 жағдай болды. Электрожабдықтардың, электросымдардың қысқа тұйықталу 15 жағдай. Пештердің салу және қолдану кезіндегі бұзушылықтары 12 жағдай. Отпен абайсыз болу 3 жағдай, оның ішінде темекі шегу 1, жанармай қолдану 2, заттардың өздігінен жануы 1 жағдай, найзағай түсу 1, есептен тіс 6 жағдай болып тіркелді. Булаевский лесничество дейтін жерге түсті, найзағай түсті. Ол 4-ші шілдеде болды. Жалпы көлемі 1,1 гектар болды өрттің көлемі. Өрттен материалдық шығын 40 мың теңге болды. Тұрғын секторда алдын алу іс-шаралары жүргізіледі. Насихаттау материалды таратылады. Жиналыстар және нұсқаулықтар өткізіледі. Газет және сайттарда әртүрлі тақырыпқа мақалалар шығады. Өртке қарсы тақырыпқа баннерлар орнатылып, халықтың әлеуметтік осал тобына тұншықтырғыш газ хабаршысы орнатылады. Іс-шара өткізуде полиция және қоғамдық қорғау органдары қатысады. Аудандық кәсіпкерлер мен дөңгелек үстел жүргізілді. Оның ішінде өртке қарсы өрт қауіпсіздік сұрақтары қарастырылды. Мағжан Жұмабаев ауданында 52 құрғап шөп жану болды. Сонымен қатар жалпы көлемі 7,4 гектар материалдық залал 400 мың құрайтын 4 орман өрті тіркелді. Былтырғы жылғы осы уақытта 2 орман өрт болды. Осы жылдың өрмандары ішінде біреу Ресей Федерациясынан от ауысып келді бізге. Біреу жағдай найзағайдан болды, пайда болды. Біреу жағдайда кінәлі тұлға анықталған жоқ, және тағы бір жағдай бойынша кінәлі тұлға айыппұл төлеуге тартылды. Орманшылармен бірге өрт қауіпсіздік кезеңінде 45 рет өткізілді орман ішінде. Және орман ішінде 11 ескерту стендтер орнатылды. Орман ішінде және жол жиектерінде орманшылармен жоспар бойынша жер жырту жұмыстары жүргізіледі. Орман жанында әйнек заттарды тастамауға, ыстық желді ауа райында от жақпауға, балаларды қараусыз қалдырмауға кеңес береміз. Өрт болған жағдайда жедел түрде өрт сөндіру бөліміне 101 немесе 102 телефон арқылы хабарласыңыз. Ауылдарда жиналыстар болады, соның ішінде өрт қауіпсіздік сұрақтары қарастырылады. Содан кейін мектептерде сабақ өткіземіз, ашық сабақ және интерактивтік сабақ өткіземіз. Сол сабақта өрт қауіпсіздік ережелерін толық айтамыз балаларға және үлкен кісілерге. Мағжан Жұмабаев ауданында арнайы суға түсетін жерлері жоқ. Бірақ біздің ауданда кісілер көлдерге және қатлабанға шомылып түседі, балық аулайды. Полиция қызметкерлерімен бірігіп суда балық аулау және шомылу кезінде қауіпсіздік бойынша 24 рейд өткізілді. Белгіленбеген жерлерге шомылғаны үшін әкімшілік құқық бұзушылық бойынша 364-ші бабы бойынша 9 хаттама толтырылды. Бәрі де ескерту ретінде. Айыппұл жоқ олардың ішінде. Балықшылар және демалыстағы азаматтармен нұсқаулықтар өткіземіз. Судағы қауіпсіздік туралы жадынама таратамыз. Ауданда шомылуға тыйым салу 24 тыйым салу белгі орнатылды бізбен және жергілікті органдармен. Белгіленбеген жерге суға түсу ол әкімшілік құқық бұзушылық болады деп саналады. Сол үшін бір жылында ішінде ескерту жасалады. Сол қайтадан орын болса айыппұлға тартылады. Мен өзім 2013 Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрлігінің Қоштау технологиялық институты аяқтап азаматтық қорғау
қызметкері болып атандым. Өрт қауіпсіздық инженері мамандығы бойынша Қазақстанда тек бір ғана техника институты бар, ол Көкшетау қаласында орналасқан. Қазіргі сәтте техника институт Мәлік Ғабдуллин атындағы Азаматтық қорғау академиясы болып аталады. Барлық сұрақтар бойынша облыстық төтенше жағдай департаментінің қадыр саясат басқармасына немесе аудандық төтенше жағдай бөліміне хабарласуыңызға болады. ЕНТ тапсыру керек 5 пән. Техникалық бағытта физика және математика пәндері болу керек. Солардың 4-5 бағасы болу керек. Және дене шынықтырудан 5, және медицина жағынан бәрі дұрыс болу керек.